Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Эфирде Алматы апталығы қорытынды сараптамалық бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Елбасы үкіметтің кеңейтілген отырысына қатысты. Бүгін мен ертеңгі елдің экономикасын түгел зерделеге мемлекет басшысы кімдерге қандай тапсырма берді? Тұрғын үй құрылысы қайта жандана ма? Біз айтамыз. Күн тәртібіндегі саяси науқан, мәжіліс пен мәслихат депутаттығына үміткерлер тіркеліп бітті ме? Неше партиядан қанша кандидат үмітті? Араларында өтпей қалғандар бар ма? Енді олардың алдағы міндеттері қандай болуы тиіс, көрсетеміз. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында Қазақстанда қанша нысан салынды? Қайсы қала көш бастап тұр? Билікпен әріптес болуға кәсіпкерлер қаншалықты ынталы? Бізден біліңіз. Қазіргі келіндер баланы бесікке бөлуден неге бас тартады? Шақалақтың алғашқы ағытауын жасайтындар бар мәлі. Жаялық төсеп, бесікке бөлуді қос қолдап қолдайтын әжелердің пікірін не үшін дәрігерлер теріске шығара береді? Әлде ақ халаттыларға ғана аян зияны бар ма? Көрсетеміз. Тегін медициналық көмек алып көрдіңіз бе? Жалпы портал арқылы емделу қиын ба? Қарапайым халық неден хабардар болу керек? Сіз бен біз тегін медициналық көмек алуға құқылымыз ба? Оның жолдары қандай? Біз айтамыз. Үкімет зейнетақы қорын қиынғыстау кезеңде ел экономикасына дем беріп, төл теңгені тұрақтандыруға жұмсамақ. Оның ішінде бірқатар инвестицияланатын жобалар да бар екен. Елбасы әрдайым көңіл бөлетін шағын және орта бизнесте осының ішіне енеді. Осы аптада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті. Аса ауқымды жиынға министрлер кабинеті, ұлттық компаниялардың төрағалары мен барлық биік мінбердегі шенділер ақордаға тайлы тұяғы қалмай жиналды. Сараланып сарапталған мәселе көп ақ, көптеген салаға қаражат бөлінетін болды. Бірақ елбасы құзыреттілерге қаржының тиісті жеріне дұрыс жетіп, бұрыс қолданылмауын қатаң тапсырды. Мы просчитали внимательно, чем мы сейчас обладаем. 2016 жылы зейнетақы қорындағы еркін жатқан 1 триллион 450 миллиард теңгені бірқатар салаларда инвестициялауды тапсырамын. Үкімет пен ұлттық банк бөлінген қаражатты экономикалық маңызды бағыттарын ынталандыруға жұмсауы тиіс. Бұл ретте зейнетақы жинақтары сақталып алаңдауға негіз болмауы қажет. Бүгінде құны құбылмалы болып тұрған мұнайға сенім азайды. Сол үшін басымдық беріліп, қаржы құйылып жатқан сала көп. Елбасы тұрғын үй құрылысын жандандыруға 360 миллиард теңге бөлді. Оның 53 миллиарды Бәйтерек холдинг арқылы жалға берілетін баспанаға бағытталады. 149 миллиард теңгесі тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы баспана тұрғызуға берілмек. Бұл тұрғын үйдің бағасын түсіріп, халықтың баспанаға қол жетімді болуына септігін тигізеді дейді шенділер. Осы бағдарлама аясында әсіресе тұрғын үй жобасын кеңінен қолдану, кеңінен тұрғызу қаралатын болады. Маңызды инфрақұрылымдық жобаларды қолымызға алдық, әрі қарай жалғастыруымыз қажет. Экономиканың негізгі салаларын және шағын және орта бизнесті қолдау жұмыстарына әрі қарай қарқын беріледі, қолдау көрсетіледі. Азаматтарға жұмыс беру мәселесі сол жерде шешілу керек деп ойлаймын. Үкіметтен бөлінген қыруар қаржы тиімді жұмсалса болғаны. Нәтижесінде 1,5 миллион шаршы метр баспана бой көтеруі тиіс. Зейнетақы қорынан 600 миллиард теңге шағын және орта бизнесті несиелендіруге беріледі. Екінші деңгейлі банктер арқылы 200 миллиард. Жалпы осы сауықтыру шаралары арқылы экономикалық өсім 1% болады деп болжанып отыр. Ең бастысы, мемлекет басшысы қазына қаржысының тиімді жұмсалуын қатаң тапсырды құзыреттілерге. Тақырыпты астаналық әріптесім Айжан Шамшидин тарқатады. 100 миллиард теңге Бәйтерек холдингі мен Қазагроға бөлінеді. Мұндағы мақсат агроөндірістік кешеніндегі маңызды жобаларды қаржыландыру. Егер бөлінген ақшаны шенділер тиімді жұмсаса, экономикалық өсім 1%-ға артады деп болжанып отыр. Оған қоса тұрғын үй тұрғызуда тұралап қалмайды. Өйткені 360 миллиард теңге дәл осы салаға құйылмақ. Мы просчитали внимательно, чем мы сейчас обладаем. 2016 жылы зейнетақы қорындағы еркін жатқан 1 триллион 450 миллиард теңгені бірқатар салаларда инвестициялауды тапсырамын. Үкімет пен ұлттық банк бөлінген қаражатты экономикалық маңызды бағыттарын ынталандыруға жұмсауы тиіс. Бұл ретте зейнетақы жинақтары сақталып алаңдауға негіз болмауы қажет. Я считаю, что стимулирование жилья
350 миллиардтың 53 миллиарды арендалық үй тұрғызуған. Ал 97-сі жеке құрылыс компанияларына аударылмақ. Миллиардтар сауатты жұмсалса, 1,5 миллион шаршы метр үй тұрғызылады. Сарапшылар, қазақ елі экспорттайтын негізгі тауарлардың алдағы уақытта бағасы өспейді деп болжап отыр. Осы тұста мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осындай жедел шара қолдануды жөн санағандығын атап өтті. 2014 жылмен салыстырғанда жылдың ортасында мұнайдың бір барелі 115 болды. Жылдың аяғында төмендеді. Былтырғы жылдың қаңтар айында 60-қа жақын болды. Биыл қаңтар айында 30-дан кем болды. Соңғы 15 жылдың ішінде бұндай баға болған жоқ. Екі есе төмендегеніне байланысты, әрине біздің экономикада оны сезбей қоймайды. Оны біз көріп отырмыз. Сондықтан қазір тағы да жедел шұғыл шара қолданып, биылғы жылдың жағдайын ойлауымыз керек. Құрылыс салу тоқтамаса, өндірістің тоқырап қалмайтынын ел билігі жақсы түсінеді. Қажетті заттарды шығаратын өнеркәсіп тауарларына сұраныс әрдайым болады. Ең бастысы халық жұмыспен қамтылады. Осы ретте Нұрлы жол бағдарламасындағы жобаларды жүзеге асыру үшін 194 миллиард теңге бөлінеді. Бұл валюта айырбасындағы айырмашылықтан түскен қаржы. Айта кетейік, қаражаттың 78 миллиард теңгесі Нұрлы жолда 2016 жылға қарастырылған инфрақұрылымдық жобаларды жеделдетуге. Соның 28 миллиард теңгесі апат жағдайындағы мектептерден және 3 ауысымдағы оқытудан 2017 жылдың аяғына дейін толық арылу үшін 42 жаңа мектептің құрылысын салуға бағытталады. На эти цели из этой названной мной суммы. Осы бағдарлама аясында әсіресе тұрғын үй жобасын кеңінен қолдану, кеңінен тұрғызу қаралатын болады. Маңызды инфрақұрылымдық жобаларды қолымызға алдық, әрі қарай жалғастыруымыз қажет. Экономиканың негізгі салаларын және шағын және орта бизнесті қолдау жұмыстарына әрі қарай қарқын беріледі, қолдау көрсетіледі. Азаматтарға жұмыс беру мәселесі сол жерде шешілу керек деп ойлаймын. Жинақтаушы зейнетақы қорынан 1 триллион 450 миллиард теңге негізгі экономикалық салаларға бағытталып, бір қатар жобалар инвестицияланбақ. Оның ішінде шағын және орта бизнес қажеттіліктерін айналым қаражаттары арқылы шарттық негізде қаржыландыру және қарыздарын қайта қаржыландыру мәселесі бар. Бұл кәсіпкерлердің 700 жобасын қаржыландыруға, 14 мың жұмыс орнын ашуға, 540 миллиард теңгенің өнімін өткізуге және бюджетке шамамен 60 миллиард теңге салық түсімін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондай Қазақстанның оңтүстігіндегі энергия тапшылығын азайту және 3456 ауылдық елді мекеннің кең жолақты ғаламтор желісіне қол жеткізуіне жол ашпақ. Осылайша экономикаға жұмсалатын қаржының барлығын елбасының өзі теңгемен бөліп берді. Алдағы уақытта да қазақ ақшасының тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін ұлттық банк пен үкіметке нақты тапсырмаларды жүктеді. Я считаю, что ұлттық банк үкіметпен бірлесе теңгені тұрақтандыру саясатын әрі қарай жүргізе беру қажет. Күнделікті сараптама мен дұрыс саясатты ұстана білу қажет. Ел президенті 2016 жылға арналған республикалық бюджетті нақтылау қажеттігіне және мемлекеттік салалық бағдарламаларға тиісті өзгерістер енгізу мәселелеріне де тоқталды. Ал үкіметке халықтың маңдай термен талай жылдан бері жинаған зейнетақысын діттеген жеріне көзделген мақсатына тиімді жұмсалуын нақтап тапсырды. Елбасы сөзін қорытындылай келе, елімізде болып жатқан жекешелендіру науқанына қалталылардың белсенді қатысуын тағы да ескертті. Айжан Шамшидин, Бауыржан Қажақанов, Алматы телеарнасы, Астанадан. Енді күн тәртібінен түспей тұрған саяси науқан қойсақ. Наурыздың 20-сына бекітілген сайлауға 6 партия қатысуға ниет білдірген. Орталық сайлау комиссиясы бірлік партиясына соңғы болып куәліктерін табыстады. Сонымен мәжіліс депутаттығына үміткерлердің барлығы қалыс қалмай тексеруден сүрінбей өтті. Яғни кандидаттардың құжаттарында еш кінәрат болмаған. Енді алдағы саяси додаға Нұр Отан, Ақжол, Ауыл коммунистер, Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы мен бірлік партиялары қатысып, өзара бақ сынасады. Ал мәслихат мандат үшін үміткерлерді тіркеу жалғасып жатыр әлі. Әзірге 8 мыңға жуық адамнан өтініш түсіпті. Көбі өзін өзі ұсынған. Олардың қатарында 40 ұлттың өкілі бар ресми мәлімет бойынша. 71% ерлер, ал нәзік жандылардың үлесі 28%-дан асады. Үміткерлердің 6 мыңға жуығы өзін өзі ұсынса, 12 адам қоғамдық бірлестіктерден,
ал 1900-ден астамын саяси партиялар тізімін алған. Белгілі болғандай, бір депутаттық мандатқа орташа есеппен екі адамнан келеді екен. Өткен науқанмен салыстырғанда парламенттік сайлау науқаны 2012 жылмен. Онда солардың саны, қазіргі саны өзі мөлшері келіп тұр. Бірақ алдымызда әлі 8 күн бар. 19-шы ақпанға дейін тағы да ұсыну жұмысымыз жүргізіліп жатады. Сол уақытта мен өзі ойым, мына ұсынылған кандидаттардың саны көбейеді деп ойлаймын. Осы аптада орталық сайлау комиссиясы алғаш рет шетелдік бақылаушыларды да аккредитациядан өткізді. Бірінші болып Еуропа қауіпсіздігі ынтымақтастық ұйымының атынан 12 адам тіркеліпті. Ал мәжіліс пен мәслихат сайлауының әділ өтуін қадағалау үшін сырттан 1000-ға жуық маман келмек. Енді Қазақстандағы қалталылар есебінен тұрғызылып жатқан әлеуметтік нысандарға үңілсек. Соңғы уақытта кәсіпкерлер балабақша, аурухана тағысын тағы мекемелер ашуды көптеп қолға алды. Бұл мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жасалып жатқан дүние. Тіпті бұл туралы мемлекет басшысы арнайы заңға қолда қойған болатын. Елбасы өткен жылы Қазақстан халқына жолдауында бизнесмендердің мемлекет көмегімен биік дәрежеге жетіп, бай қуатты болуының себептерін түсіндірген еді. Енді олар қиын қыстау кезеңде керісінше үкіметке көмек қолдарын созуы тиіс. Демек өз қаражатынан халықтың мұқтаждығы көп нысандар салады. Салынды да біразы. Билікпен әріптес болған кәсіпкерлер саны бойынша Алматы көш басында. Биыл тіпті қалталы азаматтармен жұмыс істейтін Алматыда арнайы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар құрылыпты. Олар мемлекеттік жекеменшік серіктес аясында 348 миллиард теңгені құрайтын 50 маңызды жобаны жүзеге асыруды көздеп отыр екен. Осы жылдан бастап, қазіргі таңда бір терезе қағидасы бойынша осы біздің Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы айналысатын болып шешім қабылданды. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік үш жақ үшін де тиімді. Біріншіден, үкіметтің қаржысына ауыртпалық түспейді. Екіншіден, кәсіпкерге тегін жер мен тез арада құжат рәсімдеуге мүмкіндік беріледі. Тіпті инвестицияға құйған қаражатын мемлекет бірден болмаса біртіндеп қайтарып береді екен. Ал салынған нысандардың пайдасын әрине сізбен біз көреміз. Елге жақсы болатыны балабақшаға бүлдіршінін беру үшін қарапайым халық кезек күтпейді. Оған қоса инвестордың қаржысына салынған емханадан сапалы ем қабылдауға мүмкіндік алады. Жалпы елбасы бастаған игі бастамаға кәсіпкерлердің ынтасы жақсы. Тақырыпты толығырақ әріптесім Жадыра Омаржан жеткізсін. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік ел экономикасын жаңа белеске бастайтын табысты жол. Қалталылар әлеуметтік маңызды нысандардың құрылысын тұрғызып, ел игілігіне жарайтын істер атқаруда бүгінде. Жомарт жандардың бұл ісі билік пен халыққа өте тиімді жүйе болды. Осы механизмнің аясында елімізде бизнесмендердің көмегімен балабақша мен мектеп, аурухана және теміржолдар секілді әлеуметтік нысандар бой көтереді. Өткен жылы Алматыға ресми жұмыс сапарымен келген мемлекет басшысы әлеуметтік жауапкершілік негізінде үш ай ішінде іргетасы қаланған балабақшаға оң бағасын берген болатын. Алматыға жұмыс сапарымен барғанымда ондағы мемлекеттік жеке әріптестік аясында салынған бірнеше нысандарды көрдім. Алматы бұл механизмнің нәтижелі екендігін анық көрсеткен қалалардың бірі. Оны халыққа дұрыс түсіндіре білу керек. Мемлекет кәсіпкерге тегін жер береді және барлық қажетті инженерлік құрылымдарды қосып береді. Бұдан кейін кәсіпкер сапалы етіп ғимарат салуға мүмкіндік алады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 2015 жылдың 11 қарашасында мемлекеттік жекеменшік серіктестік туралы заңға қол қойған. Осы заңға сәйкес Алматыда экономиканың барлық салалары бойынша нысан салуға мүмкіндік бар. Ең бастысы, құрылыс ұзақ мерзімге жоспарланған және ауқымды жоба болуға, сондай-ақ сапасы жоғарғы деңгейде салынуы тиіс. Айта кетейік, Қазақстанда мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында құны 800 миллиард теңгеден асатын 102 жоба жүзеге асуда. Бұл жүйе бойынша Алматы қаласы республикада көш бастап тұр. Қала әкімдігі тарапынан қазіргі таңда біздің Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы тарапынан ұсыныс қарастырылды. Қазіргі таңда біз 50-ге тарта жобаны таңдап алдық. Қала басшылығы осы жобаларды бекітіп те үлгерді. Олардың жалпы құны қазіргі таңда 348 миллиард теңгені құрап отыр. Бұл жобалардың қатарында Алматы қаласының үлкен айналма тас жолы, сол сияқты жеңіл рельсті көліктің құрылысы,
Бұл жаңашылдық Ұлыбритания мен Европаның біраз елдерінде жемісті жүзеге асқан. Алматыда өткен жылы қысқа мерзім ішінде сапалы қызмет көрсететін емхана мен балабақшалар ашылған. Сонда я қалалық әкімдік осы аптада бірден үш әлеуметтік ауқымды жобаларды жүзеге асыратын келісімге қол қойды. Биыл Медеу ауданында 600 оқушыға арналған мектеп, Бостандық ауданында спорт кешені мен Наурызбай ауданында 60 орынды балабақша тұрғызылмақ. Аталған жобалардың жалпы құны 2,6 миллиард теңгені құрап отыр. В этот непростой период важно доверие, доверие горожан. Қиынғыстау заманда халықтың сенімі біз үшін маңызды. Алматыда әлеуметтік әріптестік аясында салынған нысандардың саны күн сайын артып келеді. Мәселен, осы аптада құны 34 миллиард теңге болатын 25 балабақша, 2 мектеп емхананы салу турасындағы ынтымақтастыққа қол қойылды. Өткен жылы құны 700 миллион теңге болатын 105 спорт алаңы халықтың қолданысына берілді. Көктемде 150 миллиард теңге болатын жобаларды жүзеге асырамыз. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында Астана банкі және Автогаз Трейд мекемесі алматылықтарға 50 жаңа спорт алаңы мен көп салалы 15 балалар алаңқайын салып бермек. Сондай-ақ Алматы әкімдігі АТФ банк, Бауыр Қазақстан және Қазақстан мен Түркия бизнесмендер қауымдастығымен 20 миллиард теңге болатын меморандумға қол қойды. Оның аясында әлеуметтік қолдауға зәру жандарға көмек көрсету үшін 112 миллион теңге бөлінбек. Одан бөлек Медеу ауданында 120 орынды балабақша салынып, қаланың меншігіне өтеді. Жобаның құны 392,6 миллион теңге. Жекеменшік серіктестік негізінде кәсіпкерлермен жұмыс істейтін арнайы мекеме құрылды. Понятно, что Алмата это... Алматы бизнес бойынша нөмірі бірінші қала екендігі түсінікті. Жаңа басшылықтың өзара ынтымақтастыққа дайын екендігі қуантады. Ең бастысы Алматыға қарап, бүкіл еліміз алға жылжитын болады. Жарты жыл ішінде қалада бизнес қоғамдастықпен тығыз байланыс орнатылды деуге болады. Жеткен жетістікпен шектелмей, алға қарай ұмтыламыз. Бұл Алматыда кәсіпкерлермен әлеуметтік әріптестік аясында салынған спорт нысандарының бірі. Бар жоғы бір айдың ішінде салынған алаңға тұрғындар дән риза. Тіпті бұл әріптестік кәсіпкерлер үшін де тиімді көрінеді. Өйткені әкімдік тегін жер үлестіреді, онымен қоймай бума-бума қағаз жинаудың қажеттілігі жоқ. Ал игілігін барша жұрт көреді. Аталған жүйенің кәсіпкерлерге берері көп, оларға бір терезе қағидасымен қызмет көрсетіледі. Оған қоса сабылып жер іздеу мен көптеген құжат жинаудан босатылады. Сондай-ақ кәсіпкерлер салған құрылыс нысаны мемлекет меншігіне өткізгенмен де, оны басқару құқығы өзінде қалады. Тіпті инвестицияға кеткен қаражатты үкімет бірте-бірте қайтарып береді екен. Ал жеке кәсіпкер Сәкен Мейірбеков әлеуметтік жауапкершілік негізінде Бостандық пен Алатау ықшам аудандарында заманауи спорт кешендерін салуды көздеп отыр. 3000 шаршы метр болатын нысанды 2017 жылдың ақпан айында іске қосып бермек. Было принято решение построить. Біздің президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев өзінің жолдауында елімізді одан әрі өркендету үшін бизнес қоғамдастықтың алдында да үлкен міндеттер қойған еді. Еліміздің өркендеуіне үлес қосу біздің борышымыз. Әлеуметтік жауапкершілік әріптестік аясында еліміздегі жұмыс істемей тұрған зауыт пен фабрикалар іскер азаматтардың қолына табысталып, қайта жасақталады. Сондай-ақ білім ордалары мен денсаулық сақтау нысандары және бүлдіршіндер үйі секілді аса қажетті әлеуметтік нысандардың саны артады. Қазіргі таңда бұл игі бастамаға кәсіпкерлер ынталы. Өйткені өкімет олардың көрсеткен көмегі үшін бизнестегі түйткілді мәселелерді шешу жолдарына септеседі. Сондықтан елбасының бастамасын атқарушы органдар мен кәсіпкерлер қос қолдап қолдайтынын жасырған жоқ. Жадрау Маржан, Валерий Таубалдиев, арнайы Алматы апталық үшін. Мен жастарға сенемін деген Мағжан Жұмабаев жастарға деген сенімін кезінде-ақ білдіріп кетті. Демек, бүгінгі қазақ ұрпағының дарында білімпаз болатынын білді ақын. Еліміз жастардың дамуы жағынан әлем бойынша алдыңғы қатардан көрініп үлгеріпті. 170 елдің ішінде 27-ші орындамыз. Шүкір, Франция, Швеция, Түркия сияқты дамыған мемлекеттерден көш ілгеріміз. Мұндай нәтиже көрсетуге үкіметтің ықпалы көп әрине. Мәселен, Қазақстан 2020 жылға дейінгі мемлекеттік жастар саясаты жобасын әзірлеген. Оның ішінде болашақ бағдарламасы да бар. Жастар келешектің негізі ретінде жеке білімділігімен, жасампаз еңбегімен, күш жігерімен өз болашағын құрудың жаңа мүмкіндіктерін иеленуі қажет. Олар 21-ші ғасырда дамыған, бәсекеге қабілетті және әлемдегі абырой биік мемлекет, жаңа Қазақстанның қалыптасуын белсенді түрде жалғастырушы буын болуы тиіс. 2020 жылға дейінгі мемлекеттік жастар саясаты тұжырымдамасының миссиясы осы.
Кибер тілектер болады, мысалы, мандайында 5 жылдызы бар, мен шетелде білім алған, маған кем дегенде 2000 долларлы зарплата керек, деп жүрген тілектер де болады. Басында болды ондайлар, өзінің достарының арасында да сондайлар болды. Ондай себептен олар, мысалы, жарты жылға дейін кейде жұмыссыз қалуы мүмкін. Болашақ бағдарлама сенгізілген 22 жыл ішінде 11 мың тәлімгерге шәкіртақы тағайындалыпты. Қазіргі таңда әлемнің алдыңғы қатарлы оқу ордаларында 1600-дей қазақстандық студент білім алуда. Халық санағының қорытындысына сәйкес, соңғы 10 жылда 14 пен 29 жас аралығындағы жастар саны 623 377 адам өскен. Қазіргі кезде жастар үшін негізгі әлеуметтік саты сапалы білім болып табылады. Жалпы жастардың білім деңгейі мынадай: 718 мыңы жоғары білімді, 306 мыңы аяқталмаған жоғары, 728 мыңы арнаулы орта білімді. Соңғы 10 жылда жоғары білімді жастардың саны орташа есеппен 4 есе, арнаулы орта білімді жастар 2 есе, ауылдық жоғары білімді жастар 6 есе, ал қалалық жастар 4 есеге өскен. Жыл сайын жаңарған ақпарат болашақ буынның білімге деген талпынысының мол екендігін аңғартса керек. Поэтому это очень важно, международные вот эти связи. Өзге дамыған елде білім алу біз үшін, жастар үшін өте керек. Білім алып тәжірибе жинағаннан кейін сол жерде қалып қоймай, алған білімді елімізге мен сияқты қайта алып келу керек деп ойлаймын. Әр маман осылай ойласа, еліміздің дамитын анық. Жалпы елімізде жастарға жағдай жасауға бағытталған көптеген бағдарлама іске асты. Олардың ғылыммен айналысуына молынан мүмкіндік жасалды. Нұрлы жол бағдарламасын айтпағанда, былтырдың өзінде дипломмен ауылға жобасы бойынша 3000-ға жуық жас маманның баспана мәселесі шешілген. Бұдан бөлек жастар тәжірибесі бағдарламасы тағы бар. Соңғы 3 жылдың ішінде бағдарламаны іске асыру мақсатында ел қазынасынан 7 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініпті. Сәтті қадам жобасы жоғарғы оқу орнын бітірген түлектерге еліміздің алдыңғы қатарлы компаниялар мен ұйымдарда іс тәжірибе жинақтауға үлкен серпін берді. Өз қабілетін көрсете білсе, сол компанияда жұмыс жасауға мүмкіндік алады. Осы және өзге де ақпарлар жайлы толығырақ әріптесім Азамат Әуезхан тарқатып айтады. Тәуелсіздік алып, еңсемізді тіктей бастаған кезден бастап, үкімет үлкен мақсат қойды. Бұл ел ертеңі жастарды білімділік пен қабілетті болуға тәрбиелеу еді. Экономиканы өзге елдермен бәсекелестікті арттыру, азаматтардың хал-ахуалын жақсарту, адам капиталын дамыту тағысын тағы сияқтылар. Осы орайда құндылықтарымыз бен артықшылықтарымызды өзге мемлекет алдында сенімді көрсету үшін бізге жаңа мамандар керек болды. Оған елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі де ерекше көңіл бөлуді тапсырғанды. Алдымен 1999 жылы елбасының жарлығымен мемлекеттік жастар саясаты тұжырымдамасы қолға алынды. Жалпы болашақ қауымдастығының негізгі мақсаты және миссиясы осы болашақ бағдарламасы бойынша шетелде білім алған стипендиаттардың күш жігерін, тәжірибесін біріктіріп, жалпы осы Қазақстан жастарының белсенділігін арттыру мақсатында арттыру арқылы еліміздің дамуына үлес қосу. Болашақ халықаралық стипендиясы жастар үшін сапалы білім алудың мүмкіндігі болды. 1993 жылдың 5 қарашасында дарыны бар ізденушілерге шетелден білім алуға кең мүмкіндік жасалды. Бұл уақытта еліміз білікті маман тапшы емес еді. Алайда жас ұрпақтың білімін жетілдіру назарда болды. Бұл бағдарламаның негізгі міндеті бәсекеге қабілетті маман дайындау. Соңғы 20 жыл аралығында осы бағдарламамен 11 мың қазақстандық білім алды. Ал бұған мемлекет 1 миллиард долларға жуық қаражат жұмсаған екен. Түлектердің жартысы дерлік Ұлыбритания мен ақштың алдыңғы қатарлы оқу орындарында білім алды. Қазіргі таңда 20-ға жуық мемлекетте 2000-нан астам болашақ маман техникалық білім бойынша машықтанып жатыр. Өткен жылы қосымша 600 стипендия бөлінген. Оқу орда ларын бітіргеннен кейін болашақтықтарға жұмысқа тұруға жәрдем береді мемлекет. Жалпы осы болашақ қауымдастығы барлық стипендиаттардың басын біріктіреді. Бүгінгі күні бізде болашақ қауымдастығы мүшелерінің жалпы саны 1,5 мыңнан аса адам. Негізгі мақсаттарының бірі ол жұмысқа орналастыру. Мысалы, біз күнде барлық түлектермен, жұмыс іздеп жүрген түлектермен тығыз байланыстамыз, және де әртүрлі өндіріс және экономиканың әртүрлі салаларында компаниялармен тығыз байланыс жасап, күнде олардан вакансия жайлы мағлұматтар аламыз. Тың идеяларымен көзге түсіп үлгерген болашақ түлектері мемлекеттік жобаларға қатысуда. Атап айтсақ, жұмыс орындарын құруда, өндіріске инновацияны енгізуде, жоғары білікті мамандарды тартуда атқарылып жатқан жұмыстар шаш етектен. Алматы 2020 адамы бағдарламасы аясында көптеген іс-шаралар өткізілді. Сол жерде біздің стипендиаттар өте белсенді қатысып, түрлі жобаларды, мысалы, қаланың әкіміне көрсетіп, сол жобалардың кейбіреуі, мысалы, Алматы қаласының урбанистик орталығы, мысалы, қазір құрылды да. Сондай сияқты жобалар қазір жүзеге асырылып жатыр.
Ақпараттық технология саласының білікті маманы бұл. Болашақ бағдарламасының түлегі. Ақштың Бостон және Питтсбург штаттарында алған білімінің нәтижесі жас маманға отанында мұғалім және білдей зертхананың жетекшісі болуға мүмкіндік берді. Алматыдағы жоғары оқу орындарының бірінде жоғары технологиялық құрылғыларды студенттермен бірге жасауда. Жеткен жетістіктері де аз емес. Мысалы, мына қызмет көрсету роботы Экспо 2017 көрмесінде қонақтарға қызмет жасайтын болады. Одна поездка только вот наших студентов. Шетелде болған халықаралық жарысқа қатыстық. Осыдан кейін Шолпан атты алғашқы роботымызды жасадық. Ал 2013 жылы оны тікелей елбасының өзі келіп тамашалап, оң бағасын берген болатын. Осыдан біле беріңіз, халықаралық қатынастың қандай маңызды екенін. Студенттеріміз жарыста өздері секілді замандастарымен кездесіп, тәжірибе алмасты. Жас маман өзінің пікірімен де бөлісті. Аталмыш бағдарламаның еліміз үшін қаншалықты тиімді екенін айта келе, алған білімін қазақ мемлекетінің дамуына жарату керек деп жастарға үндеу тастады. Поэтому это очень важно международные вот эти связи. Өзге дамыған елде білім алу біз үшін жастар үшін өте керек. Білім алып тәжірибе жинағаннан кейін сол жерде қалып қоймай, алған білімді елімізге мен сияқты қайта алып келу керек деп ойлаймын. Әр маман осылай ойласа, еліміздің дамитыны анық. Мамандардың айтуынша, болашақты бітірген кей түлектер табысы жоғары, ыңғайлы, таза орын іздейтін көрінеді. Бірақ ол үнемі мүмкін емес екен. Кейбір түлектер болады, мысалы, маңдайында 5 жылдызы бар, мен шетелде білім алған, маған кем дегенде 2000 долларлы зарплата керек деп жүрген түлектер де болады. Басында болды ондайлар, өзінің достарының арасында да сондайлар болды. Ондай себептен олар, мысалы, жарты жылға дейін кейде жұмыссыз қалуы мүмкін. Болашақ мемлекеттік бағдарламасы ТМД елдерінде жоқ. Нәтижесінде өз тиімділігін көрсетті дейді мамандар. Содан болар мемлекет тарапынан қаржыландыру жалғаспақ. Бағдарламаның түлектері қазіргі таңда әр салада жұмыс жасап, еліміздің дамуына өз үлестерін қосып жүрген жайы бар. Негізі біздің ең бірінші мақсатымыз ол біздің алған білімімізді осы оқушыларымызға жеткізу. Қол жетімді еткізу. Бұл балалар алған білімдерін кәсіпке айналдырып табыс тауып отыр. Оқушыларды одан қалды үлкендерді технологиялық бағдарламалармен жұмыс жасауға үйретеді. Деректерге жүгінсек, 14 жастан 29 жасқа дейінгі Қазақстан жастары халықтың 27% құрайды. Жалпы саны 4 миллион 500 мың адам. Оларға қолайлы жағдай жасау үшін елбасының бастамасымен қолға алынған Нұрлы жол бағдарламасынан бөлек білім және денсаулық саласы да қатар қарастырылып келеді. Сапалы бағдарламаларды қоспағанда 100 мектеп, 100 аурухана, балапан, жұмыспен қамту, бизнестің жол картасы, қолжетімді баспана бағдарламалары да жастарды қолдау үшін жасалғанды. Бұлардан басқа сәтті қадам бағдарламасын мысал қалайық. Ол жоғары оқу орындарын бітірген жастарға еліміздің мемлекеттік орындарында ірі компанияларда тәжірибе жинақтауға мүмкіндік береді. Өзіңізді жақсы жағынан көрсетсеңіз, жұмысқа да қабылдайды. Өткен жылдың өзінде жобаға қатысу үшін 5130 адам өтініш білдіріп, оның 1700-ге жуығы мемлекеттік орындармен ұлттық компанияларда тәжірибе жинақтауға мүмкіндік алған. Бұл жылы тәжірибе жинақтау орындарының саны көбейді, 300-ге жетті. Сондай-ақ жобаға қатысуға ниет білдіргендердің арасында арнаулы орта білімі бар жастар да бар. Осыны ескерген жауаптылар жұмыс берушілермен қосымша келісім шарттар да жасасыпты. Азамат Әуесхан, Қанат Кигізбаев, арнайы Алматы апталығы үшін. Бағдарламамыздың екінші бөлігінен көретіндеріңіз. Қазіргі келіндер баланы бесікке бөлуден неге бас тартады? Шақалақтың алғашқы ағытауын жасайтындар бар мәлі. Жаялық төсеп, бесікке бөлуді қос қолдап қолдайтын әжелердің пікірін не үшін дәрігерлер теріске шығара береді? Әлде ақ халаттыларға ғана аян зияны бар ма? Көрсетеміз. Тегін медициналық көмек алып көрдіңіз бе? Жалпы портал арқылы емделу қиын ба? Қарапайым халық неден хабардар болу керек? Сіз бен біз тегін медициналық көмек алуға құқылымыз ба? Оның жолдары қандай? Біз айтамыз. Бесік десеңіз, сіз бен біздің бала кезіміз еске түсе кетеді. Бүгінде шақалақты бесікке бөлеу ұмыт қалып бара жатыр деп қынжылады қартаналар. Өйткені соңғы 30 жыл ішінде аналардың жұмысын жеңілдететін неше түрлі құралдар мен заттар пайда болды. Бұл озығы бар дәстүрдің тозығын шығаруға жеткізді. Талас жоқ, заманның түлкі болса тазы боп шал демей ме қазақ. Дегенмен апа әжелердің бесікке бөлу дегенін жастар түсіне бермейді, немесе түсінуге құлық танытпайды екен. Өйткені жаялық төсеп, шүмек жасау қиын жұмыс олар үшін. Бір жағынан дәрігерлердің бесіктегі бала жөнді жетілмейді деп айдаспанға шығарған сөзіне қатты иланып қалса керек.
әйтеуір жас үлкен аналар ақ қалаттылардың сөзін мойындамайды. Жастардың қазіргі ерініп, бөлуге неткендігі, тұрып емізгенге қиналғандығынан, қасына отырып алғандан. Ана түнде жатып, қасына былай емшекті сала-салатта, өздері арқайым болады, балада тыныш болады дейді, солай ойлайды олар. Маңызды, бесік маңызды. Бүгінде сәбидің арнайы ағотау жасайтындар некен саяқ. Өйткені жапа тармағай бесікке бөлеу азайды қоғамда. Тіпті ұлттық құндылыққа деген сұраныс жоқтың қасы. Тек атадан қалған аманат өнерді өлтірмеу үшін жасаймыз дейді шеберлер. Айтпақшы, электронды бесік деген бар көрермен. Егер бала қатты жыласа, бесік өздігінен қатты тербеледі екен. Әрі жағымда әуендер ойнап тұрады. Енді қазір 2000 жылдан бері қарай, енді шындығы керек, енді айына 1-2 бесік тапсырыс болады. Енді ол біздің негізінде іздеп жүргендер көпте болар. Енді біздің енді жарнамамыздың жоқтығынан ғой, енді елдер біле бермес. Құрметті көрермен, қазақ ұғымында бесіктің алар орны ерекше. Тіпті құлағына бесік жыры сіңген бала ешқашан ұлтын сатпайды деген тәмсілде бар. Бір ғана бесік деген қасиетті ұғым бүкіл әлемді тербететіндей. Олай дейтініміз, қойнында халық ер жеткен қазақы бесік, тал бесік, тәуелсіз күнге жеткізген киелі бесік, ән бесік деп егемендіктің жемісімен де байланысып тұр. Сондықтан ұғым мен ұлттық өнердің қазақ ұлты үшін қасиеті мол, қастерлі сөз екенін жас ұрпақ жадында ұстаса екен. Тақырыпты тілшіміз Бақтияр Талғатұлы тарқатады. Төрде бесік тұрса, төреде бас еді, дейді біздің халық. Әйтсе де, озығы бар дәстүрдің тозығы жетті, дейді қариялар. Кей ата-аналар бесікті қолданыстан шығарып тастағанымыз, өз дәстүрімізді аяққа таптағанымыз деп налыйды. Бүгінде бесікті әр үйдің төрінде тұр деп ауыз толтырып айту өте қиын. Кеңестік жүйеде қазақтың ұлттық дәстүрлерін жоғалту арқылы, тілін жоғалту арқылы, ұлттың жаңағы ұлт болып қалуына да үлкен қысымдар түскен. Сол қысымның ішіндегі бір түрі осы ұлттық дәстүр. Сол медицина университетін оқып жүрген студенттердің өзіне сол кезде тапсырма берілген. Бесігі жоқ елден қорқамын деген Бауыржан Момышұлы. Бесікке деген теріс көзқарас әсіресе қалалық жерде жиі кездеседі. Осыдан бірнеше жыл бұрын ақ халаттылар бесік балаға зиян деп айдаспанға бірақ шығарған еді. Тіптен кей өңірлерде дәрігерлердің де пікірі қақ айырылды. Медицина саласына ерен еңбегі бар тұлғалар бесіктің балаға деген зиянынан гөрі пайдасы көп екенін алға тартуда. Бесікке бөлінген баланың аяқ қолының түзу өсетіндігі, сүйегінің қисаймайтындығы, тіпті кейін есейгенде омыртқаның ауырғандығы менен, басқа ауырғаны менен көп ауырмайтындығы дәлелденіп жатыр. Мына бесікке бөлінген бала құрғақ сақтап, құрғақ күйінде ұйықтайды. Мамандардың пікірінше бесікке бөлінген баланың ұйқысы тыныш әрі зерек болып өседі дейді. Бұл қазақ қанымен біте қайнасқан дәстүр. Бесік тербелісі бір қалыпты түрде тербеледі. Анасы дұрыс бесік жырын айтып, жақсы емізіп, уақытылы емізіп, бесікті өзінің тербелісін бір қалыпты тербеткен кезде баланың жалпы денесіндегі қан жүруі, денесінің рахаттануы, ол баланың тез өсіп, денелі болуына көмек етеді. Ал сен жерде тастап қойған балаға қарауат бесіксіз, оны тербете алмайсың. Баланы бесікке бөлуді қос қолдап қолдайтын аналардың пікірін дәрігерлер теріске шығарды талай мәрте. Бұл қоғамдағы шақалақтың отауына деген сұранысын күрт төмендетіп жүрген. Мұны бесік жасап сатушылар да растайды. Ну, енді қазір 2000 жылдан бері қарай, енді шындығы керек, енді айына 1-2 бесік тапсырыс болады. Енді ол біздің негізінде іздеп жүргендер көпте болар. Енді біздің енді жарнамамыздың жоқтығынан ғой, енді елдер біле бермес. Бүгінде өнертапқыштар электронды бесік ойлап тапты. Жаңа бесіктің ерекшелігі бала жыласа бесік тербеледі екен. Дәрет сындырып тағысын тағы жағдайлар болғанда дабыл қақ шанаға хабар береміз. Тіпті бесік жырымен сусындатуға болады нәрестені. Адамның қан әрекеті өзінің бабында тербеліп тұру керек. Яғни сіз қазір түрлі фитнес клубтарға барсаңыз, тербелістік аппараттарға салып сіздің денеңізді арықтата бастайды. Өйткені денеңізде шығатын шылақты, керексіз майды, микробты жаңағы тербеліс арқылы қаннан тазартып өткізеді, тер арқылы шығартады. Сондықтан жаңағы сәби балаға сөзсіз бір күнде қанша уақыттық, бір сағат па, екі сағат па, жарты сағаттан тербеліс заңды түрде керек.
Бесіктің маңыздылығы сән мәрте дәлелденген еді. Бірақ бұл жайтқа қатысты қала тұрғындарының пікірі әлі де болса екудай. Бұрын бөлеген оны суық тип қалмасын деп қазақ үйде тұрғанбыз қой. А қазір қажеті жоқ деп ойлаймын. Экономикалық жағынан сосын денсаулығына дұрыс деп ойлаймын. Баласын күнделікті бесікке бөлейтін аналар бесіктің пайдасы зор екенін айтады. Арнайы шымылдық қыстың күні де, жаздың шіліңгір ыстығында да температураны бір қалыпта ұстайды екен. Қазіргі балдар 2-3 күннен кейін ауырып қалады. Ашық-шашық жатқасын. А бесікте жатқан бала көбінесе ауырмайды. Сосын бойы жылы жасады баланы. Мен өзім қанша осы бала өсірдім, ешбіреуі ауырған емес. Абырой асқақ Ақотаудың арадан алыстап кеткені көңілді қынжылтады аздап. Бірақ бесікке жатып өскені де, жатпағаны да жаман болған жоқ біздіңше. Алайда ұлттық мәдениетімізді дәріптеу біздің міндет. Бақтияр Талғатұлы, Мұрат Тайжан, Әсет Құндақбаев, арнайы Алматы апталығы үшін. Ауырып емізденгенше ауырмайтын жол ізде. Құрметті көрермен, сіз тегін медициналық көмек алып көрдіңіз бе? Осы сұраққа ел тұрғындарының басым бөлігі жоқ деп жауап берді бізге. Себебі халықтың көпшілігі әлі күнге дейін тегін дәрігерлік көмек алу шартымен портал арқылы емделуді білмейді екен. Ауруханаға баруды басқа бермесін әрине, бірақ денсаулығыңызды қаратып тұрғанның артығы жоқ емес пе? 2009 жылы ел билігі бұқараға тегін медициналық көмек көрсетудің жаңа концепциясын ұсынған еді. Заң бойынша әр тұрғын ақ халаттылардың ақысыз кеңесін алып ем қабылдауға мүмкіндігі бар. Яғни тегін медициналық көмекке ие болу үшін денсаулық сақтау басқармасының сайтына кіріп, порталға тіркелу керек. Одан кейін кезегімен квота беріледі екен. Мамандар жұрттың көбі ауруы асқынған кезде ғана біздің көмекке жүгінеді деп отыр. Бүгінгі күні ғылыми зерттеудің өзі көрсетіп отыр. Яғни адамдардың 70% ауруы асқынған кезде ғана дәрігердің көмегіне жүгінеді. Оған дейін назар аудармай жүре береді. Тұрғындар аурудың алдын алу үшін көп жаяу жүру керек. Кеседе жұмыс істейтіндер қолы қалт еткен уақытта дене жаттығуларын жасап тұрған абзал. Еліміздегі тегін медициналық көмекке кететін қаржы 2010-2014 жылдар аралығында 568 миллиардтан 879 миллиард теңгеге дейін артты. Қаржылық тоқырау кезеңі қыспақ қалса да, денсаулық саласына бөлінетін қаражат артпаса кеміген емес. Биліктің мақсаты елдің басты құндылығы болып табылатын халықтың амандығын назарға алды ең әуелі. Сөйтіп әр азаматтың тегін медициналық қызмет түрін қолдануын қол жетімді етті. Бірақ қол жетімді дүниеге қол жеткізудің де жолдары бар. Алдымен сіз өзіңіз тіркеуге алынған емханаға барып, анализ тапсыруыңыз міндетті. Я не знаю, как обращаться за порталом. Мне кажется, это так трудно. Как-то пришла в поликлинику, и меня заставили сдать кучу анализов. Скажите, нужно ли это делать? Алматыдағы денсаулық сақтау орталықтарында тегін медициналық жәрдем алу үшін жыл сайын 100 мыңнан аса адам жүгінеді екен. Олардың басым бөлігі ақылы медициналық қызметке тап болады. Айтайық, ел арасында ақыл емделсең, емі тәуір болады деген түсінік бар екен. Олай емес ағайын. Мәселен, бір ғана Алматы қаласында 2015 жылы 40 миллиард теңгеге дәрігерлік көмек көрсетіліпті. Ал порталға тіркелмеген тұрғынға тегін ем жасалмайды да. Бүгінгі таңда Алматы қаласында 928 жеке медициналық мекеме жұмыс істейді. Мұндай орталықтардың көп болуы тұрғындардың басым бөлігі ақылы қызметке жүгінетінінің дәлелі болса керек. Тақырыпты толығырақ әріптесім Аршын Кемелжан тарқатады. Еліміздегі тегін медициналық көмекке кететін қаржы 2010-2014 жылдар аралығында 568 миллиардтан 879 миллиард теңгеге дейін артқан. Экономикалық дағдарыс әлемді алқымнан алса да, денсаулық сақтау саласына бөлінетін қаржы керісінше еселеніп жатыр. Мұндағы биліктің басты мақсаты медициналық қызмет түрін әр азамат үшін қол жетімдету. Осыдан 7 жыл бұрын үкімет бұқараға тегін медициналық көмек көрсетудің жаңа концепциясын ұсынған болатын. Оны қолданысқа енгізіп, халық дәрігерлердің жәрдеміне толық жүгінуге құқылы болған еді. Алайда тұрғындардың дені әлі күнге порталға қалай дұрыс тіркелу керектігін білмейді екен. Я не знаю, как обращаться за порталом. Мне кажется, это так трудно. Как-то пришла в поликлинику, и меня заставили сдать кучу анализов. Скажите, нужно ли это делать? Алматыдағы денсаулық сақтау мекемелерінде тегін медициналық жәрдем алу үшін жыл сайын 100 мыңнан аса адам жүгінеді екен. Дәрігерлер көмекке мұқтаж жандардың барлығын тіркеуге аламыз дейді. Ал денсаулық сақтау басқармасы кезектің рет-ретімен жүруін қатаң қадағалап отырады. Демек, бұл салада бармақ басты көз қыстыға жол жоқ. Өйткені науқастың кезекке тұруы электронды жүйемен жасалады. Біле жүріңіз, тегін медициналық көмек алудың ешқандай қиындығы жоқ. Алматы қаласы денсаулық сақтау басқармасының ресми сайтында квота қолданудың тәртібі
себебі рет-ретімен қайға таңба басқандай жазулы тұр. Для получения направления на госпитальный стационар. Сырқатқа шалдыққан тұрғын ауруханаға жатып емделу үшін алдымен өзі тіркелген емханаға барып көрінуі тиіс. Кейін дәрігер емдей алатын бірнеше мекемені таңдауды сұрайды. Яғни науқас өзі қалаған емхананы таңдай алады. Одан кейін порталға тіркеліп емдейтін уақытты белгілейді. Сырқат адам арнайы коды бар талон арқылы денсаулық сақтау басқармасының сайтынан кезегін көріп бақылай алады. Бар болғаны заңмен көрсетілген квота бөлудің ережесі мұқият есте сақтаған жөн. Алматылық Лейла Жанғожина 20 жылдан астам уақыт невропатолог болып қызмет етсе де, өзінің портал арқылы емделуіне тура келгенін айтты. Нәтижесінде тұрғын тегі медициналық көмек алудың аса қиындық тудырмайтынын түсінген. Да, знаете, просто действительно беда со здоровьем случилась. Дәрігер болғанымен мен де адаммын. Біраз уақыт бұрын қатты сырқаттанып, жедел жәрдем қызметкерлерін шақырттым. Олар мені қараған соң жақын маңдағы ауруханаға жеткізіп, ем қабылдадым. Оның барлығы тегін жасалды. Ауруханаға жатып емделу үшін міндетті түрде алғашқы тексеру жасалады. Сырқаттың түрі мен сипатын білмей, шипа жасаудың мүмкін еместігін ескертеді дәрігерлер. Ауруханаға жатқызар алдындағы анализдің көбі мемлекеттік диагностикалық орталықтар мен емханаларда тегін тапсырылады. Бірақ кейбір жағдайда емдеу мекемесіне жолдама алған науқас бірқатар анализді ақылы тапсыруға мәжбүр. Яғни ультрадыбыстық зерттеу жасату үшін жекеменшік мекемелер мен орталықтардың көмегіне жүгінуіне тура келеді. Бұл заңға қайшы емес. Оның барлығы порталға тіркелген. Келудің тәртібінде толық көрсетілген. Бүгінгі күні ғылыми зерттеудің өзі көрсетіп отыр. Яғни адамдардың 70% ауруы асқынған кезде ғана дәрігердің көмегіне жүгінеді. Оған дейін назар аудармай жүре береді. Тұрғындар аурудың алдын алу үшін көп жаяу жүру керек. Кеңседе жұмыс істейтіндер қолы қалт еткен уақытта дене жаттығуларын жасап тұрған абзал. Қазіргі күні отандық медицинаға күмән келтіретіндер жоқ емес. Тіптен кейбір тұрғындар жиі шекарасып, ем қабылдау әдетке айналдырған. Алайда еліміздегі қабілетті дәрігерлер мен медициналық озық құрылғылар саны жыл сайын артып келеді. Бір ғана Алматы қаласында 2015 жылы 40 миллиард теңгеге дәрігерлік көмек көрсетілген. Қазір қалада 928 жеке медициналық мекеме бар. Оның 16-сы ірі емхана. Көрсетілген медициналық қызметтің 65% немесе 26 миллиард теңгесі мемлекеттік тапсырысқа тиесілі. Оған қоса елімізде 91 фармацевтикалық мекеме бар екен. Оның тең жартысы Алматыда орналасқан. Яғни қазір біздің еліміз кез келген медициналық қызметті көрсетуге қабілетті. Аршын Кемелжан, Әсет Құндақбаев, арнайы Алматы апталығы үшін. Құрметті көрермен, енді Алматының осы аптадағы айшықты оқиғаларына шолу жасаймыз. Осы аптада Нұр Отан партиясының Алматы қалалық филиалы кезектен тыс 18-ші конференциясын өткізді. Басқосуда партияның сайлауалды тұғырнамасы бойынша атқарылар міндеттер жете талқыланды. Кезектен тыс жиынның барысында партияның өткен жылға тындырған тірліктері де жепке тізіліп айтылды. Сондай-ақ Алматыда кәсіпкерлер конференциясы өтті. Осымен екінші жыл қатарынан ұйымдастырылған шара бизнес өкілдерінің көкейкесті мәселелерін шешуге серпін берді. Саяси науқанды бақылайтын арнайы қоғамдық комиссия Алматыда өз жұмысын бастады. Қонаев атындағы Еуразиялық заң университеті жанынан арнайы штаб құрылған. Онда сайлаушыларға заң тұрғысынан кеңес беретін білікті мамандар бар. Алдағы уақытта Алматы одан әрмен ажарлана түспек. Қаланың тарихи жерлері жаңа кейіпкен еді. Яғни орталықтағы бірнеше даңғыл мен көше көріктендіріліп, келбет өзгертілмек. Ал Алматының символына айналған Көктөбе мұнарасындағы заманауи құрылыс жұмысының бірінші кезеңі аяқталды. Осы және өзге де жеті күндегі жаңалықтарды әріптесім Перизат Көмекбайқызы тарқатады. Алматы қаласының кәсіпкерлер палатасы бизнестің жүйелік мәселелеріне талдау жүргізді. Сауалнамаға 3000-нан аса кәсіпкер қатысқан. Нәтижесінде отандық өндірушілердің өнімін өткізудегі кедергілердің қандай екені белгілі болғандай. Мәселен, әкімшілік кедергілер, банктен несие алу, салықтық ауыртпашылықтар бар екен. Отандық өндірушілердің өнімдерін өткізудегі қиындықтар 56%, қаржы тапшылығы 17.2%, сатып алу мен сату 12.5%, әкімшілік кедергілер 9.4%-ді құраған. Ал бизнесті қолдауға қатысты мемлекеттік бағдарламаларға қолжетімділік 3.1%, одан өзге түйінді мәселелер 0.8%-ді көрсетті. Бүгінде республикадағы шағын және орта бизнестің 30%-ын емденетін Алматы қаласында кәсіпкерлік айтарлықтай дамыған. Қалада жалпы ішкі өнімнің 34%-ын жекеменшік кәсіпорындар берсе, жергілікті бюджетінің 43%-ы да осы жеке кәсіпкерліктен түседі.
Осы аптада Нұр Отан партиясының алматылық филиалының 18-ші конференциясы өтті. Жиынға басаяғы 117 делегат қатысты. Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек 2017 жылға арналған Нұр Отан партиясының сайлауалды тұғырнамасы мерзімінен бұрын орындалғанын атап өтті. Атап айтсақ, 2017 жылға жоспарланған 400 мектептің орнына 523 жаңа мектеп салынып, тапсырма 30% артық атқарылыпты. Ал денсаулық сақтау саласында салынуы тиіс 350 нысанның саны 414-ке жеткен. Алматы қаласында барлық партиялық жобалар мемлекеттік және салық бағдарлама тиімді орындалуда. Бұл бағытта Нұрлы жол инфрақұрылымдық бағдарламасының орны маңызды. Осы бағдарлама шеңберінде қаламызға жаңадан қосылған елді мекендердегі инфрақұрылымдық мәселелер өз шешімдерін тауып, тұрғындар ауыз сумен, сапалы тұрғын үймен, заман талабына сай инженерлік жүйелермен қамтамасыз етілуде. Бұл жұмыстар қарқынды түрде жалғаса беретін болады. Алматыда мәжіліс және мәслихат сайлауын бақылайтын арнайы қоғамдық комиссияның филиалы ашылып, жұмыстарын бастады. Ұйымның мақсаты сайлауға қатысты кез келген заңнамалық сұрақтарға жауап беру. Саяси науқан туралы заң, конституциялық құқық сайлаудың тәртіптері туралы тегін кеңестер беру. Сондай-ақ комиссия өкілдері республиканың барлық өңіріне жіберілетін болады. Билік халықтың қолында дейді. Сонда халық қандай рөл атқарады сол билікті жаңағы жасақтау үшін? Білдіңіз ба? Сенің даусыңнан жаңағы сол жақсы ертең парламентке депутат барсын, сенің ертең мүлеміңді қорғасын, жұмыспен қамтамасыз етілетін жағдай жасасын деп айту үшін біз сол үшін құрылған нәрсеміз. Алматыда бірнеше көше өзге кейіпке енетін болады. Абылай хан даңғылы мен Күләш Байсейітова атындағы көше абаттандырылады. Оған қоса Панфилов, Гоголь, Қабанбай батыр көшелері және Астана алаңында көгалдандыру жұмысын жүргізу жоспарланып отыр. Аталған жерлерде жаяу жүргіншілер жолы кеңейтіліп, шағын архитектуралық нысандар қойылмақ. Бұдан бөлек биыл Абай даңғылы Қалқаман ықшамауданына дейін созылады. Мамандар тас жолды төсеу үшін қала қазынасынан 19 миллиард теңге бөлінетінін айтты. Осыған орай қаланың сүт кенжесі Наурызбай ауданына тиесілі 250 жер телімі жол құрылысына бөлініпті. Жаңадан төселетін жолдың қашықтығы 5 шақырымды құрамақ. Айта кетейік, Абай даңғылы мен Қалқаман ықшамауданындағы Әуезов көшелерінің қиылысында 200 метрге жететін жол айрығы, 14 аялдама, жерасты және жерүсті өткелдері салынады деп күтілуде. Көктөбедегі Қазтелерадио мұнарасы жаңарды. Алматының символына айналған нысанның күрделі жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Бүгінде мұнараны әрлеу жұмыстарының бір бөлігі тамамдалып, архитектуралық шамдары қас қарая түрлі түсті жарық шашады. Әзірге 8 қабатты мұнарада электр қуатын үнемдейтін 62 шам қойылған. Құрылыс биыл тамыз айында толық аяқталады деп күтілуде. Перизат Көмекбайқызы, арнайы Алматы апталығы үшін. Құрметті көрермен, осы аптаға әріптестерімнің дайындаған материалдары осымен тәмам. Келесі аптада қайта көріскенше.